Сәлеметсіздер ме? Бүгін сіздермен бірге мен тәрбиеші Мөлдір Мұратқызы және ересек тобының бүлдіршіні Алима. Бүгін Алима екеуміз сіздерге мақта қыз бен мысық ертегісін жаңа нұсқада айтып бермекшіміз. Бұған бізге үнемі кескіндеме көмек береді. Олай болса, көп отырмай бастайық. Ертеде мақта қыз бен мысық дос болыпты. Мақта қыз жиналып сөйледі. Үйін жинап жүріп, бір күні мейіз тауып алады. Ол мысықты қанша шақырғанымен мысық келмей қояды. Кейінірек келген мысық неге шақырғанын сұрайды. Бірақ мақта қыз бұл кезде мейізді әлдеқашан жеп қойған болатын тұғын. Сөйтіп еш нәрсе айтпайды мысыққа. Мысық сүт төгіп. Мысық сүтін ашуланып төгіп тастайды мақта қыздың. Ал мақта қыз не істеді? Мысықтың құйрығын кесіп алады. Қанша өтінсе де мақта қыз мысықтың құйрығын қайтармайды. Ол айтады, маған сүтімді қайтып әкеліп бер дейді. Енді сүтті алу үшін кімге барады мысық? Сиырға барады. Сиыр не сұрайды? Маған жапырақ бер. Мен қарным ашып тұр, жапырақ берші дейді. Жапырақ алу үшін кімге барады? Неге барады? Ағашқа барады. Ағаш не сұрайды? Маған су әкел. Су алу үшін кімдерге барады? Қыздарда. Қыздар не сұрайды? Сағыз сұрайды, Сағызды алу үшін қай жерге барады? Сатушы. Дүкенге сатушыға барады. Ал сатушы жұмыртқа сұрайды, Ал жұмыртқаны алу үшін кімге барады? Тауыққа барады. Бірақ ол дәм сұрамады. Менің саған шартым бар. Соны орындасаң дұрыс, мен саған жұмыртқаны беремін дейді. Мысықтың алдына екі жұмыртқаны қояды. Сөйтіп айтады, мына жұмыртқаның қайсысы піскен, қайсысы шикі екенін тауып берсе, мен саған жұмыртқаны беремін дейді. Не істейміз ол үшін Алима? Жұмыртқаны дұрыс айналдырсақ білеміз, Қанекей, айналдырып көрейік. Ой, қайсысы қатты айналыпты? Қайсысы жай айналыпты? Қатты айналғаны не екен сонда? Қандай жұмыртқа? Піскен ба, піспеген ба? Піскен. Балалар, піскен жұмыртқа іші тығыз болғандықтан, ол тез айналады, өйткені салмағы тепе-теңдікті сақтайды. Ал піспеген жұмыртқаның іші сұйық. Сондықтан ол дұрыс айналмайды. Жарайсың, Алима. Мысық жұмыртқаларын алып, кімге барады енді? Сатушы. Сатушыға барады. Сатушы не береді? Сағыз береді. Сағызды кімге береді? Қыздарда. Ал қыздар бұлай айтады. Тұра тұр, мысық, біздің саған қоятын шартымыз бар. Бізде екі су бар. Біреуі тұщы, біреуі ащы. Қайсының тұщы су екенін, қайсының ащы су екенін айыра алсаң, біз саған суды береміз дейді. Сол кезде мысық баяғы жұмыртқаларды есіне түсіреді. Жұмыртқаны алады да, не істейді? Суға салады. Қанекей салып көр. Байлар. Алима, не байқады? Қайсы тұзды су? Дұрыс айтасың, Алима. Тұзды суға тұз қосылған кезде оның тығыздығы өзгереді деп. Ол ішіне түскен заттарды итеріп жоғары шығарып тастайды. Дұрыс, қыздар мысыққа таза суды береді. Таза суды ол неге апарып береді? Ағашқа апарып береді. Ал ағаш оған не береді? Жапырақты апарып ол кімге берді? Сиырға берді. Сиыр не береді? Сүт береді. Бірақ сиыр айтады, мысық, тоқтай тұр. Менің сүтім өте таза және табиғи. Осы табиғи сүтті сен таба алсаң, қайсысы ыдыста екенін, мен саған сүтімді беремін дейді. Олай болса, біз мысықтың не істегенін айтып берейік. Ол үшін мысық алады да, йод ерітіндісін екі ыдысқа тамызып көреді. Қанекей, Алима, көре ғой. Бірінші ыдысқа тамыза қой. Асыға, тағы тамыза қой. Мынаны тамыз. Енді йодымызды тамызып болды. Енді бұға көрейік, Алима. Сен екінші ыдыстағы бұға. Оғай ғой. Не байқадың, Алима? Екінші ыдыстағы сүттің түсі көк түске өзгерді. Алима, сүттің құрамында крахмал көп болған жағдайда сүттің сапасы да нашарлайды. Сондықтан түсі көкке айналып кетті егер қосқанымызда. Ал таза сүттің түсі өзгеріссіз қалды. Сөйтіп сиыр мысыққа таза табиғи сүтінен береді. Мысық оны кімге апарып береді? Мақта қызға апарып береді. Мақта қыз не істейді? Құйрығын қайтарып береді. Дұрыс, осымен біздің ертегіміз аяқталды.